Бүгін жүргізушілерге спонсор менмін тамақ жағынан. Аш па, аш емессіздер Сурет ғой? жағынан мен. Сурет жағынан Мөлдір, вау. Настроение Айдана жағынан. Аш емес, Зухра тоже аш емес, барлығы жақсы. Сіз қарныңыз аш емес. Сіз Аш қарныңыз болса, бірдеңке бересің ба? Бердім ғой, бәрін алып келдім. Әнші жеңдер бәрін, сіздерге Мен болсын. бір ақ адамның тамағын жедім, мен ішімде тағы лялечка бар ғой. Ол 5 тонға айтасың енді. Папасына айт. Ананы берші, ананы. Алса, жесе, айтқан же, сен как раз жеу керек. В общем, солай, біз дайынбыз. Бүгін қосылайық, шулатамыз, короче. Салам алейкум. Оппо, оппо ұнататын. Келіп қалдым мен. Мына дауыс сағынған шығарсыздар. Оппо деп қоясың енді. Эфирде йо, оппо дегендердің Қалай, андай біртүрлі болып тұрмыз, иә, сәл. Ә, біртүрлісің. Жақсы Қарсы настрой. Қарсы алыңдар жаңа қатысушылар. Келіп қалдың ау. Ассалаумағалейкум. Страшный менікі ғой. Алдың, алдың сен. Вот саған шешендікке конкурент жоқ қой ана. Ал біз енді барлығымыз эфирден шығып, қазір тамақтануға келдік. Эфирден шықсам, Айбек тұр екен. Сөйтіп Айбекті алып, жанымызда Сержан, Ақерке бар және де Нұрдәулет пен Сәтдәулет бар. Барлығымыз бірге отырып тамақтанайын деп шештік. Мына машинаны қараңыздар, Моляның машинасы. Моляға көрімдік берейін деп жатырмыз. Құтты, құтты болсын. Көрімдігіңді бір күні берерім деп кетіп қалсаң, Каспийге салып жібердім. Күшті екен машинаң, құтты болсын. Аман есен, только қуанышта. Түсірме, ертең лағып отырмайық бәріміз бәрі деп. Ешқашан ұрыспағандай. Вообще ұрысқан жоқ, осы отырған. Бүгін Қосылайықтың 5 жылдығына келіп қалдым. Арнайы шақыртылып, жүргізуші Ақтөре сен деп не істегеннен кейін, попросить еткеннен кейін, білмеймін, мыналарды қосып алдым қасыма. Зухраны да алайыншы дедім, хорошо деді. Сосын Айдананың алып алдым. Одан Мөлдір Қытайда адасып жүрген жерінен алып келдім. Алып келіпсің ғой қайта. Алып келдім. Сөйтіп бәріміз бүгін Қосылайық жүргізейін деп, баласындай деп осы. Осы жерге өлең қосып кетеміз. В общем, бір үйдің баласындай болып, в общем. Кеттік. Нені көрсетемін? Мен жаңағы соска болып тұр ғой. Our hearts beat to the city streets. Достар, иә, бүгін мен Қосылайық жобасында жүргізуші болып келген едім және де образды таңдаған кезде, әрине, мен осындай әдемі жылтырлақ көйлекті таңдадым. Secret Dress дүкенінен алған болатынмын. Өте әдемі үлгідегі көйлектердің барлығы дәл осы дүкенде. Рахмет. Біз осылай дайын болып тұрық, короче. Әсем соска. Біздің бүгінгі эфир тізгінін ұстайтын жүргізушілер. Донер жеп Иә, отырмыз ба? кейін саламыз, донер, донер жеп отыр сондай. Бізге эфирге күш керек. Солай. Әрдайым. Как всегда, макияжда кім десеңдер, как всегда Ақтөре. Боянып жатқан жоқпын, просто бүгін Қосылайықты жүргізу керек болғаннан кейін сәл боянайын дедім, өйткені Әйтпесе боянбайсыз. Халық маған қарап тұрғанда мен Қосылайық жүргізіп жатқан түрім жаман болып тұрса, болмайды. Қасыңызды тарадым, ұмытпаңыз. Және оның қасында, әрине, Әсем, Нұрдәулет. Ассалаумағалейкум! Бүгін Қосылайықтың туған күні құтты болсын! Бақытты болайық, бар болайық, қосылайық, жасай берсін. Достар, жаңа Айбек салып қойыпты ғой. Ерасыл Махірге не береді, тапқан адамға 5000 теңге бере ме екен деп. Берем, ағайын, табыңыздаршы, кім не деп ойлайды, мысалы. Біз деген эфирден шығып, Боташтың туған күніне келдік. Ең бірінші келіп алдық. Серік. Иә, мен боламын да келді. Все. Қайырлы кеш, құрметті достар, қалайсыздар? Бүгін целый день эфирда болдық, Қосылайықтың туған күнінде болдық. История сала алмай қалдым, бірақ историяның көкесі енді басталады. Қазір біз келіншегіміз екеуміз Ақботаның туған күніне, яғни караокеге бара жатырмыз. Бүкіл қызықтардың бәрін историяға салып отырамын. Еще жаңадан пост салдым, активтеріңізді көрсетіп, лайк, комментарий жазып кетіңіздер. Что за красота? Шлейф. Ішіп қойған затынан кейін жүреді екенсің, иә. Как вы? Поздравляю. Баарыңыздарга салам. Күндө эртең менен туруп кетип аттым элем. Бүгүн болушунча уктап, түшкө чейин уйкумду кандырып, азыр саат 4кө бир жака бармакмын, бирок кечигип баратам. Ошо, баарыңыздарга көңүлдүү күн, сиздерди жакшы көрөм. Ну чё, ребята, дайынсыңдар ма мені көруге? 14:30-да Евразияны қосыңдар онда. Студияда туған күнге келген қонақтардың бірі Хуршет, Нурка. Нурка ана жақта. Қалайсыз? Иә, келіншегімен сұхбаттасайық. Қалайсыз, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, өздеріңіз? Аха. Эмир қалай, қайда? Эмир аға шешесіне. Аға шешесінің баласы болып кетті, вообще қарамаймыз. Жоқ бізде. Аха, аха. Туған күн ұнап жатыр ма? Туған күн өте керемет болып жатыр. Келгеннен бастап неше түрлі шоулар, бишілер, неше түрлі жүргізушілер. Өте ерекше өтіп жатыр. Мен күткен жоқпын бұндай нәрсені. Иә, күткен жоқпын дейді, көрермен де күтпеген шығар. Иә, біздің қонақтар да әрдайым, әрине, топ, ең үздік, ең ең деген ғана қонақтар осы жақта. Міндетті түрде эфирді көріңіздер. Иә, эфирде қызықтың бәрі солай былай, бәрі сізде жақсы. А сіздің жаңалығыңыз бар екен. Жаңалығын, иә, эфирде мүмкін біліп қалармыз. Міндетті түрде эфирді көріңіздер. Сараның қарны ашып қалған сияқты. Жаман опытный болып кеткенмін отношения жағынан. Бәріне сабақ беріп отырсыз ба? Психолог, иә. Жігіттер сабақ алып отыр, Сараның сабағын. Аха, көңіл күйіңіз күшті? Күшті. Мхм. Сіз неге Абзалмен бірге отырғансыз? Жоқ, ол келіп отырды қасыма. А, солай ма? Солай екен. Бірақ негізі таныстықта емессіздер, жұптық арақатынаста емессіздер. Уже қанша ай болды, біз екі жақтамыз, бірақ жақсы достар болып қалғанбыз. Иә, жақсы достар болып қалдық дейді. Енді білмеймін, қыз бен жігіттің арасында достық бар ма, жоқ па, білмейміз. Эфирде сіздің жаңалығыңызды да білетін боламыз. Ұнап жатыр ма біздің туған күн? Күшті болады. Аха, кімдер жетіспейді мына жерге, қалай ойлайсыз? Кімдерді күтесіз, әлде көрінбей тұр ау деп, мына адам қалай жоқ деген? Мөлдірлер қайда, мөлдірлер? Қай Мөлдір керек сізге? Кіші Мөлдір, үлкен Мөлдір, екі Мөлдірді де күтіп отырмын негізі. Аха, иә, бізде негізі үш Мөлдір болған. Сараның кімді айтқанын эфирде білетін боламыз, құрметті.